Орал қаласында Алау 2024 әскери спорттық ойын өтті. Колледж студенттері арасындағы сайыста қатысушылар түрлі кедергілерден өтіп, топ жаруы тиіс. Жыл сайын ұйымдастырылатын доданың басты мақсаты жастардың бойындағы отан сүйгіштікті арттырып, әскери дайындықты шыңдау. Екі күнге жалғасатын жарыстың жеңімпаздарына арнайы сыйлықтар табысталмақ, толығырақ әріптесім айтып берсін. Студенттер атамекен балалар мен жасөспірімдер орталығында бас қосып әскери патриоттық ойындарда сынға түсті. Мақсат жастарды елін жерін сүюге тәрбиелеу, әскери дайындықтарын шыңдау. Осымен 5-ші мәрте ұйымдастырылған әскери патриоттық ойын 6 кезеңнен тұрды. Бұл жердегі негізгі мақсат жастарға патриоттық тәрбие беру. Қазіргі уақытта қорғаныс мәселесі өте өзекті мәселе, сондықтан да қорғаныс саласындағы жалпы әскери патриоттық тәрбие ол күн тәртібінен ешқашан түскен емес. Сондықтан да бүгін осы колледж студенттерінің басын біріктіріп, осындай бір үлкен әскери ойынның ашылу салтанатына келіп тұрған жайымыз бар. Жастар түрлі сайыста білек күші мен қарым қабілетін, ойлау деңгейін көрсетті. Жарысқа өңірдегі техникалық және кәсіптік білім беретін 15 колледждің студенттері қатысып жатыр. Қатысушылардың қатарында болашақ құтқарушы Нағым Биболатов та бар. Ол бар күш-жігерін елге қызмет етуге жұмсауға дайынмын дейді. Ең алғашқы қатысуым және де қобалжулар бар. Әр азаматтың ең алдымен бұл борышы деп ойлаймын. Отан алдындағы және де Қазақстан Республикасының осындай жарыстарына қатысу және де бұл рухани бір жағынан өзіңе рух аласың, өзіңнің ата-бабаң үшін біраз рухын көтеруге де осындай жарыстар көп болсын деймін. Екі күнге жалғасатын дода түрлі кедергілерге толы. Шұғыл шешім қабылдап, шыдамды болу керек. Бірлесе түрлі қиындықты еңсеріп, топтасып жұмыс істеуге баулиды. Патриоттық рухты арттыруға септігін тигізетін осындай шаралар алда да жалғасын табады дейді ұйымдастырушылар. Сымбат Ғалымбекұлы, Думан Сүлейменов, Информбюро, Батыс Қазақстан облысы.